Нью Йорк, ассалаумағалейкум! Нью Йоркта қанша қазақ бар екен? Осы видеоны көріп тұрсаңдар, жауап беріңдерші, жігіттер. Жұмыс жағы қалай болып жатыр? Жалпы өздеріңізде қалай, не жаңалық? Нью Йорк тұратын штат па, тұратын штат емес па? А то кейбір кісілер Нью Йоркқа көшейік деп айтып жатыр да, соны басыма ой салып ойлап отырмын. Бірақ өзім Калифорниядан кеткім келмейді. Сол жалпы сол жағын айтып жіберсеңіздер, қалай жалпы? Енді білем, пробка дейтін проблемасы бар екен. Одан бөлек жалпы жұмыс жағымен, айына орта есеппен қанша күн, табыстарыңыз қалай деген сияқты. Енді жасырын болмаса, ну, немесін жасырасың, бірақ сол баға жағы қалай, үй жағымен деген сияқты ғой. В общем, жаңа таныстар іздейміз Нью Йорктан. Жігіттер бар болса, танысайық. Жеке жекеге жазыңыздар, болмаса осы жерге жазыңыздар. Ақпарат алмасып, сол жақтан да бір өзімнің қазақ бауырларымды іздей берейін дегенім ғой. Сосындай ниет. Рахмет.